ақтауда каспий теңіз жағалауында экологиялық сенбілік өтті оған көпбалалы жалғыз басты және мүгедектігі бар балалардың ата аналары белсенді қатысты мақсат экологиялық мәдениетті қалыптастыру ақтау қаласының он төртінші шағын аудан аумағында экологиялық десант тазалық жұмыстарын таңертең сағат жетіде бастап кетті тазалық сақшылары барлық қажетті құрал саймандармен қамтамасыз етілді шараны ұйымдастырушы біз адамдар біз біргеміз қайырымдылық қорының директорының айтуынша тазалықшылар теңіз жағалауынан мұндай деңгейде көп қоқыс шығады деп ойламаса керек сынық шынылар спирт ішімдік құйылған шөлмектер темекінің тұқылдары целлофан пакеттер пластикалық бөтекілер көптеп шыққан барлығы төрт тоннадан астам қоқыс ауыр техниканың көмегімен қала сыртындағы полигонға жеткізілді очень очень бұған дейін сенбілік өтетін туралы әлеуметтік желіде хабарлаған болатынбыз ең бірінші болып көп балалы аналар байланысқа шықты олар бізден киім кешек азық түлік алып отырады көбінің баспанасы жоқ Тәңертең сағат жетіден бастап бірі оң жақ аумақты екінші топ сол жақ бетке бөлініп сенбілікте белсенділік танытты тұрғындар мен қала қонақтары табиғатқа жанашырлықпен қараса деген тілегім бар